Қобыз ол бәленше өмірлерді өтіп келген саз алаты. Ем сол қуанышты білдірген, ергін язған, қайғысын бөлген саз алатымын өз яшауын тар байланыстырғанларда астуылар. Ол қатынларының бірі айттырылған қобызшы Фатима Бабайназарова. Маданият дүниесінде ямағат арасында атын тек Симан айтырған қобызшы, бірінші кере сосы саз алатын қолына әлі де кішкенекей бала заманда алған. Ем оны беркетіп сылап, тілерінің астынан ақыр түрлі сазларды шығарып, бүгін бүгішеде төгірігіндегілердің көңілдерін өз ойынларымен көтеріп білген қобызшы. Фатима, біз барымызда сізді атын Симан айтырған хатын, айей, ана, онадан да век айттырылған қобызшы Фатима Бабайназарова деп танимыз. Со, бірінші кере сол саз алатын қолыңызға қашан алдыңыз, ем яшауыңызды тек сол саз алатынмен байланыстырмаға неге сүйдіңіз? Бір төрт жасында болдым. Алып мен мәптемеген елдер қобызды. Мен онадан ұрлап үйдің артына барып, ойнасам аузымнан сілекейім ағып деп клавишіме сөйтіп кішке балалар яшай. Ана қырда құлық ететін құлықшылардың арбамен алдын жырлап келетін әнелер, қырдан түсетін әнелер. Сол жырларды, нелерді алып өзім аңын басыман и сөйтіп абамда жырлап үйреткен бұрынғы тартуларды. Маманың бір несі, сестрасы бек айтылған қобызшы болған. Енді может соғысам ба білмеймін сөйтіп өзім тартқанмын біреуді үйреткен жоқ. Школға барсам да переменлерде нерде балаларға шықсақ первый второй третий четвертый класстарда да перемен сайын шығып қобыз тартып орайдар айта сол знаменитый ерет сол заманда сонымен ойнайтын еді яслар қызлар. Кішкелей қайдияр оқитын еді школда вообще отличница я была. Интернат национальный школа интернат қадалар 5-ші класта мама айтты есімен онда түсірмесең мен оқиық тұрмын деп. Оның балам әкетейім әкетейім біз семьямызда үйкен ондайларды алады семьясы үйкен. Бардым одним пятеркам бардым айтпайтын қобыз тартады. Анар білділер каким-то образом білділер мен қобыз тартатын. Тыңлаған заманда не деп сонда вот 5-й, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші 4 жыл оқыдым. 4 жылда да первый мес, бірінші орыннар алып, бізім неміз ойнайтын балаларымыз, ерлары танымыз да, көтерімізде вообще интернат бірінші орында алып тұрады әне қарсамында да. Соның үшін поощрение беріп, море әне әкетіп, бесплатно школда да сөйтіп тұрады. Яшау йолын сосы саз алатымен байланыстырған Фатима өзінің заңғыраған тартуларымен тек Ноғай арасында туыл, бар мүлетлерін арасында да белгілі болды. Тойды той еткен, игіліктің көркі болған қобызшының әйелі аңларын әрдайымда тыңғалышылар сүйіп сақлап тұрадылар. Тек Ноғай халқы арасында туу, оның тұсында да республикамызда, оның тұсында ұзғарлатаған амалымаларда қатынасасыз, сізді көтіресі тыңлаушылар біздің Фатима деп ойнағаныңызды сақлап, жүректерін терезіп сақлап тұрадылар. Саз алатылардың ішінде тойды той еткен, игілікті игілік еткен қобызды, тек оны не сайладыңыз сіз? Музыкальный училище түстім, сразу 8 класстан соң түстім, 8 класстан соң. Государственный ансамбль Эльбурс художественный руководитель Магомед Джигутанов. Мені білмейді, даже бетіме, а шы 8-ші класты құтылғаман 15 ясында ман. Директормен тұрман, үйге барып мамадан тілеп әкенлер. Біз оны қаряқ біз, қорқпаңыз, о кішкі тентенеденде, қорқпаңыз біз қаряқ біз, мен мұнда құлыққа сол 1-ші октябрде
1965 yılda 8-ci klasta kutluğaman, İsos so yılda kuluğu etip baslamın. Sonan beni sırası kuluğu ettirmeye, beriktimiz, beriktimiz, biz onu anasından, atasından tile bakayımız deyip, aytkanda, jigita, men de sütüp tilek ben, ma beriniz, eta, Ablasnoy Centrde bir ansambl oğa qovşına ol oqma tüskün oqıqtı onda bayanğa öyrətdilər o zaman da yoq idi klass nasional harmoniki yoq idi bayan bayan mı tarçaqsıma dep ma kulüp işi men so erkekdep quşaqlap arqam asit qulq qaldılar men 15 yaşında qazı 15 yıl oldum sonda Әлігі заманда мәдениет дүниесінде озған yıllarman tengdestirip qarağanda sizin oyıñızşı әлер qaydaydı Сөйлеп көтеру затты бар, Люда. Еңгіл тартпаға да, ойнамаға да, үйренмеге де көтеру затты бар компьютерде табылады. Сазлар да басқа мілетлерінде, осетин болсын, кабардинец, балкарец, көттүрі мелодиялар бар, Аллаға шүкір. Алдын мен ансамбльде тартатанда ару айтылған несі алып хореографлар кеселер Наум білесімі, наум білесімі мен деп қараймын да білмеймін демен ерлайдылар өзінің мелодиясын ерласа мен аламын слухымнан алып сүйт тартып қайда қиын болады әлі ну аллаға шүкір әрі болып құлық еттік ярайды әні көтересіне де алдыңғы заманда Люда мәдениет үйіне келетін әнелер сүйіп мен ерлайым та ойнайым та а сөйле көтір затта үйінде көтір қарамай зат бар біреуді әкетіп болмайды Фатима Аллахтын өмірі мен берілген ұсталығын өстіргені болмаса кемітпедім. Оқу мектебін құтылар-құтылмас, Фатимадың ұлы сахнаға шыққандай амалы болды. Сол елларда Ставрополь крайының филармониясының филиалында Эльбрус бию ансамблінде қовышы болып құлық етіп асылайды. Оның арасында биюші болып тәсілейді. Ем сайлаған кеспісін ұзақ 10 еллықлар бойында атын тек игі яқтан айтырғанлардың бірі болып ісін бардырады. Ар дайымда қайда барса да, кімлермен құлық етсе де, өзінің бай өнершілігін дүниядың түрлі мүйіслеріндегі ұлы сахналардан заңыратып, Ноғай халқының байлығын өктемлікпен айттырады. Біздің істе жүрекпен етпе, вообще көтір затты да жүрекпен етпе керек Люда. А бізде тем болей, потому что біз ерласақ, ерламаға керек біз тұп, ана басқа адам жүрегіне кіріп, елатқы дәрі, дегенде, мені есте айтсаң. Ені сүйтіп етпей керек көтір затты да. Сыйда сыйлыға дегендей, Фатимадың мәдениет дүниесінде еткен икон қосымы көрнексіз қалмады. Өнершілікке икон сүйуі, салған күші үшін хатынға Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы артисті деген ат берілді. Ем ол зат босына туыл, неге десе оның қобызван заңыратқан аңлары төгіріктегілердің жүректерін рахатлыққа толтырады. Thank you.
Фатима, бүгүнкү күндө эмне заттын үстүнөн кулак бардырасыз? Сөйлө балдарым бар. Кишки икон балдар. Онун ичинде де барабан сокпада үйрөтпөш алсамыз, балдарды үйрөтөмүз ойноп, биздин ногай танистер да бар, карашай таниса безек да бар, түстөпсөк да бар, кафа да бар, төгөрөк да бар ногайша. Көп түрү милдеттердин Дагестанда бар, адегия бар. Балдарга шалсамыз үйрөтпөй. Яслыгынан маданияттын өзөгүндө кайнап келген хатынды бүгүнкү күндүн оюнлары, ырлары бек тынчсызландырады. Мен айтып өзүм, сиз копирлерде узгарлатан амаламаларда катнашасыз. Озган жылдар менен теңдештирип караганда бүгүнкү күндө биздин халык өнөрүбүз сакланган. Эми сөйлөдө бүчөр сакланган жок, шоршу ойнойдулар, мага кайтып ярамайды. Алдын ойнойтан заманда этеги даже кымылдаган жок адам, этеги. Мына кыска аяклар ойноса этеги даже деп шевелисетке жок. А сөйлө со бир танец чечен нем ур керек тугум. Орда керек. Но өзің именно өзің тойыңда, өзің милетің ішінде, өзің затыңды ойнасаң, оннан ару жоқ. Аңлайсың ба? Көтірі құртқа болсын, яс болсын, қарт болсын, оларна шоршып, не шоршыдылар, со қызлар болғаннар шоршып деп сөйтеділдер. Мен сүйедім, көтірі ерлағандарында өздері ерлап чистый, тартқандарында өздері тартып чистый. И ногайша ойнап, ногайша нетип, ногайда көп арузат бар. Көп игзатлар бар. Не ойнарга, ырларга, айтууларга көтүрүп бек көп таланттар да бар. Бүгүнкү күндө көтүрүп затта өйтүлүп баратыр люда сонун үчүн бек кыйланаман. Ар недин тойдун өзүнүн неси тартуу бар эди. Кенчек чыгаратан тартуу бар эди. Кенчекти кыдыртатан тартуу бар эди. Үйгө кирсе турган тартуу бар эди. Курткалар менен ойносо тартуу бар эди. А сөйлө күтүрүп узатылар мутулган сол бир тартуу саладылар, аны да тартпайдылар. Ногай милletimizде бек ару история болгон. Бек ару. Сону окусалар ару этип мына ясыяга келе турган. Оруп может басыкка несимен карап көрөр эдилер. Атын сыйман айттырган кобушчу болгандан башка, ал айел курупта сабилерге керекли тербия берип дебилди. Ама түскөн айелинде жашоо бирикпеди. Тек кыска аяклы ал затка басын төмөн салмады. Сол заманга алтындай эки кыздын анасы болгон хатын белин берк бууп, сабилердин асыроонун карын чекти. Заман бара берди. Фатима тагы бир от ягасын курмага ойлады. Белгилүү ЖШМ композитор, Карашай Шеркеш Республиканын сыйлы артисти Халит Хатуев менен бас косуп айыл курайдылар. Низамлыкта, татымлыкта тагы бир кыз аулет туады. Ар бир аулеттин керексин шөйүстүрүп, окутуп, колдоруна бирер кагытын сылаткан. Бүгүнкү күндө алар өз от ягаларын курганлар, өзлөрү ана болгонлар. Ама Фатиманын айтуунча, алар мага ар дайымда кичкий бала. Мен бүгүн бул киши колунан келген жардамды кайсына да тийдиремин, дейди кыска аяклы. Мен эки кере күйөө чыккам деген. Биринчи кере чыкканым Шеркеш. Но орто бирөөдө колубуздан эле ондой заттан бирөөдө нетпейт аны. А экинчи Халит Хатуев, заслуженный артист России, КЧР, кайди ару ауазы, такой красивый темпер голоса. Ерлай таныды, ну, өкінішілі кетті, 2008 жылда өлді 14 ноябрьде. Оғытыр айта таныды, Фатима, маға бермеңіз, Фатима, беріңіз, Фатима, менің алдын құлық өтіп басылан деп. Фатима, сіз яшауыңызды өнершілікпен тарвайлағасыз. Ама үйді айыл құрыпты балаларға кереклі тербия веріпті айттырылған хатын болып та білгесіз. Қайдан таптыңыз күш сол затларды бірге керегісінше үргістпеге? Люда, мен өзімді үшін не бердің маға? Өзімді өдеп ойланып, мүні сөйледі деп ойланысам айтаман. Соғыдыр затты қайтып еткеменім деп. Сөйледі құлық өтемен, сөйледі ана балаларды қараймын, қызының балаларын ерін. Ана болсаң, аша 16 жасына толды кетті деп айтақ тұсында, ана боласын сүйі жесін, мне кажется. Ма, для меня вот біреу 46 жасында, уже біреу 45 жасына толяқ августы, біреу 39 жасына толяқ үшінші қызым, қарашай қызым.
Не мага олар балдар. Фатима, сиздин айелиңизди сиз алтындай 3 кызды тербиялагасыз. Сиздин жолуңузду, өнөршүлүк жолуңузду сайлап алып акететаган адам бар мышлеринде? Эки кыз музыкалдык школага баргандар, бирөө пианинода отлично окуган, бирөө пианинага барып кайтара аккордеонго кошту, на карашай кызым. И колубузду тартады. Экөөбүз отуруп тартабыз деп. Ну мен айтсам, алат да үйрөнгүсү келет. Анан соң мен бир зат айтпасам үндөмөй отурат. Мен айтпаймын, үйрөн, тарт. О өзү отуруп, өзү тартса мен жардамдайчым. А так мен неткин келмейт. Заставлять этим не могу. Бүгүнгү жашоомго, жеткен жетимиштериме мен өзүмдүн атам менен анамга икон ыраазылыгымды билдиремин. Олар менин касымда болуп, жардам эткен болсолар, мен бул затларды көрүп туулдум, дейди Фатима. Мен кетеген заманда мама языкка балдарды калдырып, балдар моюнда сыла алмай, бир эле кичкилей, 6 ай заманда ишек кичкилей кулукка чыгат анын. Вот сон үчүн орго тилеп сау болсуңдар, ор болмаган болсо мен жүрөктөтүм, мындай арызатларды көрүптүм, үлкөн артисттер менен расыяктуум. Бек ару жерлерде болгонмун, ару маданиятларда концерт берип жүргөн мен, бек разыман өзүм жашагыма, онда анам атамма нетпейм болсолор мен италияктуу болсо деп саттым. Кобыз бул катынын жашоо, көңүлүнүн азыгы. Эне сүйтип бул саз алатын сүйүп билген үчүн деп болор, онун ойнаган ар бир аңын саатлеп тыңламак болоюк. Сосы халкыбыздын арасында сый тапкан, айлели тартуулары менен төгөрөктөгүлөрдү сокландырган Фатима Бабайназаровага биз узак өмүрдү, берк ден саулукту, эм алдыда ашык, таза жолдорду сагынабыз. Thank you.
Thank you.